Тараздық тұрғын ерекше көлік құрастырып шығарды. Геннадий Чернявскийдің ойлап тапқан мототехникасы тура мультфильм кейіпкеріне ұқсайды. Қолдан жасалған мопед жұрттың қызығушылығын тудырып отыр. Авторы екі дөңгелекті бірегей көлікті планктон деп атаған. Тараздық авто әуесқойдың тың жобасымен Руслан Бақытбекұлы танысып қайтты. Идея автора Геннадий Чернявский деген мына жігіт. Ол автокөліктерге бала кезден қызығады. Интернет арқылы әлем инженерлерінің туындыларын көріп, өзі де ерекше көлік жасауды ұйғарған. Ол үшін ескі мопедті алып, ортасынан бөліп қысқартқан. Кейін оған велосипедтің қаңқасын жалғап, орындығын салыпты. Жарықшамы 1967 жылы шыққан Volkswagen Жук Битл көлігінікі. Ал креветкаға ұқсас сыртқы қаңқасын қолдан иіп жасаған. Назвать мистер Плантон. Мультфильмдегі кейіпкерге ұқсас болған соң осындай атау бердік. Құрастыруға алматылық Андрей Механ деген жолдасым көмек берді. Жұрттың бәрі қызығады, тамашалайды. Маған бұл ұнайды, хобби. Айналысқаныма 12 жылдан асты. Бұдан бөлек жобалар жетерлік. Геннадий Чернявский бұған дейін талай жобаны жүзеге асырған. Мәселен, мына көлік Kinder сюрприз деп аталады. 60 жыл бұрын шыққан Жигулиді жөндеп, оған заманауи үлгіде жан бітірген. Ішін былғарымен қаптап, терезелері батырмамен ашылатында етіп істеген. Жүк салғышы сенсорлы, дөңгелектері пультпен көтеріліп түсіріледі. Бұл көлік еліміз бойынша 16 үздік машиналардың тізіміне енген. Ал көпшіліктің ерекше қызығушылығын тудырған планктон мопеді. Қос дөңгелекті көлік бензинмен жүреді. Жылдамдығын сағатына 40 шақырымға дейін арттырылады. Авто әуесқой оны құрастырып шығаруға 1 миллионнан астам теңге жұмсаған. Автордың айтуынша, автокөлік Скубиду деп аталатын жобаның бір бөлігі ғана. Әзірге толық айтпады. Аяқталғанда тосын сый болады деп отыр. Қазір ол досымен бірлесіп, сирек кездесетін Volkswagen транспортер шағын автобусын жөндеп жатыр. Проектные машины это намного сложнее делать. Мұндай көліктерді жөндеу әлде қайда күрделі және ұзақ уақыт жұмсалады. Оның үстіне қосалқы бөлшектердің тек түпнұсқаларын ғана орнатамыз. Табу қиын әрине. Тапсырыспен Ұлыбританиядан келеді. Көбінесе аукцион арқылы аламыз. Қазір сырлауға дайындап жатырмыз. Одан кейін қозғалтқышы мен ішкі бөлшектерін түгелдейміз. Кемінде бір жылдай уақыт кетеді. Жобаның үшінші кезеңінде осы шағын автобусқа тіркелетін арба жасауға кіріспек. Айтуынша ол сыйымдылығы 6 адамға шақталған жылжымалы үй болады. Толық құрастырып болған соң шағын автобусқа арбаны тіркеп, оған планктонды орнатамыз. Сөйтіп бүкіл Европаны араламақпыз. Бұл автомәдениет. Түрлі фестивальдерге, көрмелерге қатысу жоспарда. Сосын арбаға 1 тонна Қазақстан шоколадын артып, тур кезінде кәдесі ретінде таратып шықсам деймін. Еуропаға саяхат келер жылы жоспарланған. Ең бастысы пандемия кедергі болмаса болғаны. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, хабар 24.